Алланың қалауымен міне Құрандағы ең ұзын сүре Бақара сүресінің түсіндірмесін өздеріңізге жеткіздік. Алла тағала сауаптарға жазсын. Кеше ақырғы аяты оқылды. Енді бүгінгі айтатын аятымыз Құрандағы екінші сүре, ұзақтық жағынан, үлкендік жағынан екінші сүре Әл-Имран сүресі. Алла тағала сауаптарға жазсын. Әл-Имран сүресі Мәдина қаласында түскен сүрелердің бірі. Бұл сүреде екі нәрсе қамтылады екен толығымен. Яғни Құранна Бақара сүресінен кейінгі Әл-Имран сүресі Құрандағы екінші ұзын сүре. Фатиха сүресі, Бақара сүресі, одан кейін Әл-Имран сүресі. Әл-Имран деп аталуы өйткені Имран әулеті туралы айтылады. Имран әулеті бұл Иса пайғамбардың тектілігі туралы айтылады. Ата бабасы Мәриям анамыздың әкесі Имран туралы айтылады. Сол қисса айтылғандықтан Әл-Имран деген атау берілген екен бұл сүреге. Жалпы бұл сүреде екі нәрсе қамтылады. Бірінші таухид мәселесі. Алланың бір екендігі, бар екендігі, оның ешқандай серігі, ортағы жоқ екендігі. Екінші нәрсе қажылық және жихад мәселесі және муамалат, қарым-қатынас мәселесі, адамдардың бір-бірімен қарым-қатынасы, яһудилер мен насаралардың, еврейлер мен христиандардың жағдаяттары баяндалады. Сол себептен Алла тағала осы сүреде екі нәрсенің қамтығандығы баяндалады. Енді бұл сүренің ерекшелігі турасында Нуас ибн Сам'ан деген кісі айтады. Алланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол кісіден былай деп естідім дейді пайғамбарымыздың хадисін. Қияметтің күнінде Құран және онымен амал еткен адам шақырылады дейді. Құранды білеміз барлығымыз. Бірақ сол Құранға сай амал қылып жүрміз бе? Міне қияметте Алланың құзырына Құранды білетін және онымен амал еткен адамды шақырылады дейді Алла тағала өзінің құзырына. Және сол адам өзінің Алланың құзырына келген уақытта ең бірінші Бақара мен Әл-Имран сүрелер алдына қойылады екен. Бұл не деген сөз? Бұл сол Құранға амал етті ме? Және амал етпеді ме? Міне осы турасы айтылады екен. Және пайғамбарымыздың өсиетінде келеді, кімде-кім Бақара және Әл-Имран сүресін оқуды әдетке айналдырса, ол үйде, жалпы ол әулетте барлық қайғыны, мұңды Алла тағала көтеріп қояды деген хадистерде бар екен. Сол себептен Құрандағы ең бір ұзын және қасиетті сүрелердің бірі. Және Құранда бұл сүренің ерекше аталуы, Әл-Имран деп аталуы, Имранның отбасына қатысты қисса айтылғандықтан Әли Имран деп айтылады. Имран отбасы деп. Және Исаның анасы, білесіздер, Иса алейхиссалам әкесіз келген. Иса пайғамбардың анасы, Мәриям анамыздың әкесі Имран деген кісі. Міне сол кісінің әулеті туылуы және осы туылғандығына байланысты Алла тағаланың құдіреттілігі баяндалады бұл сүреде. Сол себептен бірінші аятта өздеріңіз білесіздер, Алиф лам мим Аллаху ла илаха илля хуал хайюл қойюм. Алиф лам мим мағынасы Аллаға мәлім. Бұл хуруфул мұқатта дейді. Бақара сүресінің алдындағы аяттар секілді. Бұл әріптер Құранның мұғжизалығын және ондай әріптерден тұратындығына ишарат дейді. Яғни Құранды осындай бірнеше сүрелер бар. Алиф лам мим сад, таха, хамим, алиф лам ра деп келеді. Каф, ха, я, айн, сад әріптермен басталатын. Бұл сүрелерді мысалы бисмиллахир-рахманир-рахимнан кейін бірден осындай хуруфул мұқатта арнайы әріптерден құралған бастау дейді. Бұндай сүрелер нені білдіреді? Бұндай сүрелер осы сүренің Құранның мұғжизалығын, кереметтілігін, Алланың құдіреттілігін баяндайды дейді. Олай болса, екінші аятта Аллаху ла илаха илля хуал хайюл қойюм. Алладан басқа ешбір тәңір жоқ, Алладан басқа ешбір құдай жоқ. Ол тірі және барлық нәрсені толық меңгеруші дейді. Жалпы бұл әлем, осы жаңа айттық қой, бұл сүре екі нәрсені қамтиды деп. Соның бірінші таухид дейді. Мысалы, бір жерде екі басшы болатын болса, ол жерде ереже, ол жерде тәртіп бұзылады. Міне сол сияқты бұл әлемдерді жаратқан Алланың жалғыз екендігі баяндалады. Ай мен күннің
немесе жұлдыздардың, немесе аспан мен жердің, табиғаттың, өсімдіктердің, міне бұның барлығы ауысып отыратын Алла тағаланың сондай құдіреттілігін паш ететіндігі баяндалады осы сүрелерде. Алла тағала сауаптарға жазсын. Енді осы сүрені соңына дейін сіздерге оқып шығуды Алла тағала біздерге жеңілдік беріп, Алла тағала сіздерге нәсіп етсін. Пайдалы білім берсін баршамызға, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Ва ахиру дa'вана анил хамдулиллахи rabbil alamin. Аллаху акбар.